Мемлекет башшысының атынан өрт сөндіруші Асқар Забекуллиннің отбасына 3 бөлмелі пәтердің сертификаты табысталды. Баспана демеушілік қаражат есебінен алынған. Ал екінші өрт сөндіруші Аян Кемпіровтың отбасына ипотеканы өтеуге көмек көрсетілетін болады. Сонымен қатар қос азаматтың жалпы сомасы 6 миллион теңге болатын несиелерін өтеуге көмектесу туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, астаналық өрт сөндірушілер батылдық танытып, бірнеше адамның өмірін сақтап қалды. Алайда Асқар Забекуллин қатты зардап шекті. Қазір оның жағдайы ауыр.